Сәлем, достар, сіздермен бірге Олжас Менғали. Жансай Абдумалик жақын арада еуропалық клубтар арасындағы жарысқа қатысты. Сол жарыстағы өнерін тамашалайық. И4, С5, Сицилиан қорғанысы, АТФ3, АЦ6, Д4, СД, АД4, И5. Бұл жалпы енді Болеславский варианты деп естеген мен. Бірақ мына жерде басқашалық тұр. Лилиенталь және Калашников варианты деп тұр. Менің білімше бұл деген Болеславский болу. Б5, Т6, С3, А6, А3, И6, С4, Б8, И3. Я на Д5-тегі торды бақылауға толығымен аламыз. АТФ6, Ж3, H5, H3, Д4, Ж2. Гирияның жалпы сәрекеттерін мен үшін түсініксіз, себебі Сицилиан қорғанысында үш негізгі идея бар. Ол біріншісі мысалы B5 деп жүру, екіншісі D5 деп жүру, үшіншісі C жолын толығымен пайдалану. Не себепті мынадай тірліктер істейді, мен үшін түсініксіз. Біріншіден 2476 деген рейтингісі бар. Атақты гиря. Неге бұлай істейді екен? C8. Я на Сицилиан қорғанысын ұқсатты. Былай, чедік, чедік. B6 және патшаны сарайға кіргізді. Мына патшаның жағдайы онша емес. Оның қасында піл бар. Сіздер білесіздер. Егер патша сарайға кірмейтін болса, онда орталықты қопару керек. Орталықты қопару деген не? Не E жолын ашу керек, не D жолын ашу керек. Осы екеуін ашсаңыз, онда тез арада қара патшаның түбіне жетесіздер. Қазір енді көрейік, осы қағиданы жансая қалай орындайтын. G6, C4, H6, B3, H4, G4, F4, ат D5. Піл D5, піл F4. Былай және піл G5. Көріңіз ба, біздің қолымызда мынандай піл пайда болды. Бұл пілдің мүмкіндігі өте көп. Қараңыздар, қаншама торлардың әлсіздігі білініп тұр. Ат D7, кеме D1. Мына D6-дағы қандай жауынгер? Орталықта тұрған, артта қалған жауынгер. Бұл артта қалған жауынгердің қазір қал жағдайын білеміз. F6, C1, A3. Басқа жақтан кіреміз. C5, И3, Ж5. Гиря барынша тырысып жатыр, мына қара торларға өзінің сарбаздарын, өзінің жауынгерлерін. Бірақ ол ұстай алмайды ғой, шашылып қалады қазынаның барлығы. Б4, Б5. Бітті, қараңыздар. Біріншіден мына жерге шабуылсадық, және бұлай да шабуылсадық. Екіншіден мынау да кімге шабуылсап тұр. Бұл нені айтуға болады? Барлық шашылып қалды деп. АБ, Д6, Б3. Рентген іс-әрекетін, рентген деген тәсілді өте жақсы пайдаланып жатыр. БЦ, уәзір С4, Лай, Д5, я және мынаған шабу ұрсады. Лай, С1. Біз деген біріншіден Д жолын қопардық. Және енді С жолын қопардық. Сіздер білесіздер. Егер де қарсыластың патшасы сарайға кірмейтін болса, сіздер міндетті түрде орталықты қопару керексіз. Не Д жол, не Е жолын. Сонда сіз тез арада қарсыластың түбіне жетесіз. С6 және уәзір Е6. Осымен ойын аяқталды. Мен үшін түсініксіз, рейтингі өте керемет. Сицилиан қорғанысын бүгін ғана ойнатқан жоқ. Гиря осылай сауатсыз әрекет жасағаны мен үшін толығымен түсініксіз. Бірақ жансая барлық ережелерге сәйкес әрекеттер жасады, соның арқасында ем еркін жеңді. Каналдағы видео ұнайтын болса лайк басыңыздар, каналға жазылыңыздар, сұрақтарыңыз болса қойыңыздар, шама шарқыма сәйкес жауап беруге тырысамын. Жақсылықты тілейік, сау сәлемет болыңыздар.